Енді бүгінгі тақырыбым айтайын деген бұл аффирмация. Яғни адам арманына, мақсатына жету үшін ең күшті керемет көмектесетін бұл аффирмациялар. Аффирмация дегеніміз не? Бұл жаңағы бекітуші сөздер. Яғни біз өзімізге миымызға қандай бекітуші сөздер айтамыз, соның барлығы орындалады. Мысалы көп жағдайда көп адамдарда бизнес бастаған кезде ой, мен қолымнан келмейді. На самом деле, ол адамның миында сондай программа тұр деген сөз. Яғни менің қолымнан келмейді деген. Мен істей алмаймын, заказ жасай алмаймын, жаңағы кісілермен сөйлесе алмаймын, команда құра алмаймын, тағысында. Сол сияқты көпшілік адамдардың арманында, мысалы шетелдік саяхаттарда дүниежүзінің әдемі жерлерін көру, тіпті қарапайым мысалы машина алу, мұның барлығы арман болып қала береді, егер де біз өзіміздің подсознаниемізбен жұмыс жасамасақ. Сондықтан да подсознаниемен жұмыс жасаудың, яғни өзіміздің түп санамызбен жұмыс жасаудың бірден бір жолы бұл аффирмация. Яғни күнбе күн сіз өзіңізге тек қана позитивті бекітуші сөздерді айту арқылы өзіңіздің түп санаңызды өзгертесіз. Қалай мысалға сіздің арманыңыз шетелдік саяхаттар, айту керек мен осындай елге барамын. Мысалы италияны көргіңіз келе ма, онда айтасыз мен италияға барамын, италияда жүрмін, семьяммен қатар жүрмін, семьяммен демалып жатырмын. Өзіңіздің подсознаниеңізге күнбе күн осындай ақпаратты жаңағы жіберу арқылы программаны өзіңізді өзіңіз сендіресіз. Яғни біз күнбе күн айтамыз да, сенім керек, сену керек, құдайға, аллаға, өзімізге сену керек деп. Міне аффирмация сол өзіңе өзің, яғни сенім беру деген сөз. Яғни күнбе күн осындай позитивті программалар қою арқылы өзіміздің арман мақсатымызды орындаймыз. Ал енді бизнесқа келетін болсақ, бизнесте программа қалай көмектеседі? Егер де біз өзіміздің қолымыздан келмейді дейтін болсақ, әрине иә келмейді. Егер де жоқ, мен қолымнан бәрі де келеді, мен істей аламын, мен күшті керемет табысты боламын, мен миллионер боламын, мен үлкен командам болады, мен лидер боламын, да сондай жақсы сөздерді, өзіңізге сенімдіретін сөздерді, жақсы мотивация беретін сөздерді жаңағы күнбе күн айтатын болсаңыз, сонда шын мәнінде, яғни ол жұмыс жасайды, нәтижесін сіз өзіңіз көре бастайсыз. Енді аффирмацияны тек қана арман мақсатқа ғана емес, яғни өзіңіздің күнделікті өмірімізде де қолдануға болады. Яғни сіз бүгін не қалайсыз, соны просто айтыңыз, соны өзіңіздің программаңызға жіберіңіз. Бүгін менде сәтті күн болады деңіз, шын мәнінде өте әдемі сәтті күн болады. Бүгін менің өмірімде бір ғажайып оқиға болады деңізші, шын мәнінде ғажайып оқиға болады. Бүгін менің өмірімде жаңағы жақсы бір адамдармен кездесемін деңізші, шын мәнінде жақсы адамдармен кездесесіз. Сондықтан да аффирмация дегеніміз не? Бұл біздің подсознаниемен жұмыс. Енді аффирмация қалай жұмыс жасайды? Каждый секунд сайын, каждый минут сайын, каждый сағат сайын жасайды. Яғни ол үшін жаңағы қарапайым өзіміздің миымызға қандай ойлар келіп жатыр, иә соны тыңдап үйренуіміз керек. Өзіміздің түп санамызды тыңдап, қандай миымызға ойлар, қандай негативті ойлар келіп жатыр, да соны тыңдап үйренетін болсақ, яғни мидың өзі айтады сіздің жаңағы подсознаниеңізде, түп санаңызда қандай сөздер, қандай программа бар екен. Сол кезде егер де олардың барлығы жағымсыз болса, оларды жағымды ойлармен ғана алмастырамыз. Мысалы саяхатыңыз. Саяхат деген кезде ең біріншісінің ойыңызға қандай сөз келеді, мен сол сіздің жаңағы подсознаниеңізде тұр. Ой, қайда дейтін болсаңыз, бізде сіз жаңағы саяхатқа сенбейсіз деген сөз. Онда не істейміз? Жаңағыдай позитивті программаға ауыстырамыз. Яғни мен саяхатқа шығамын, мен семьяммен, балалармен, да компаниямен бірге саяхатқа шығамын, мен осындай жерде боламын, осындай жерде боламын, францияда боламын, парижда боламын. Міне шын мәнінде мысалы хайнанда, қазіргі таңда мен осы хайнанда жүрмін балалармен бірге. Болды кезінде мен үшін арман болды, болды кезінде мен үшін жаңағы мүмкін емес нәрсе болды, бірақ жаңылып кеткен аффирмацияны, жаңағы визуализация, да, армандау, коллаж жасау, соның барлығын қолданудың арқасында, әрине ең бірінші алланың арқасында, екінші сондай программалармен жұмыс жасаудың нәтижесінде міне оның барлығы орындалып жатыр. Сондықтан да арман мақсатқа жетудің бірден бір жаңағы құпияларының бірі, жолдарының бірі бұл аффирмация айту, яғни өзіміздің санамызға әдемі позитивті жаңағы сөздер, бекітуші сөздерді айтуымыз керек деген сөз. Сондықтан сәттілік тілеймін, бүгінгі күн өте сәтті болсын, керемет ғажайып оқиғалар болсын.